қандырған кім? Өзіне өзі орнатып ескерткішті мұрағы кейінгіге қалдырған кім? Соқсықпалы, соқпақсыз жерде өскен кім? Үнінен әділдіктің ерескен кім? Арманын аттандырып келешекке біздермен бүгін күнгі тілдескен кім? Қайсалмай мұңмен жалғыз алысқан кім? Жауына найза сөзін жанышқан кім? Өзендей құйған бағын көк теңізге Лермонтов, Пушкиндермен танысқан кім? Жарайсыңдар. Осыған байланысты бірқатар іс-шаралар өтуде. Білеміз ғой, иә? Жақсы, олай болса біздің бүгінгі ашық сабағымыздың тақырыбы мектепке дейінгі балаларға абай шығармаларын инновациялық әдіс-тәсілдер арқылы таныту. Ендеше біздің сабақтың мақсатымен таныс болыңыздар. Біздің сабағымыздың негізгі мақсаты мектеп оқушыларын мектепке дейінгі тәрбие құзыреттілігіне Junior Skills стандарты бойынша тәрбиелеу. Олар Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына байланысты ақынның өнегелі ғұмырымен таныстырып, шығармаларын насихаттау, шығармаларын талдай отырып, білімдерін жүйелеу және де жинақтау шығармашылық. Бұл біздің электр доғасымен дәнекерлеу, деген екі металл бөлшектерді ажырамайтындай етіп балықты қосуды дәнекер дейміз. Дәнекерлеудің де бірнеше түрі бар. Электр доғасымен дәнекерлеу, қазір біз қарайтынымыз газбен дәнекерлеу, газ ортасында дәнекерлеу және тағы басқа түрлерінде бар дәнекерлеудің. Дәнекерлеудің жабдығы мына біздің электр доғасымен дәнекерлеу жабдығы осындай инвентарь және трансформаторлар бар, преобразовательдер бар. Мына қазір қолданатын сварочный инвентарь қосылып және алдыңғы екі шнуры бар. Екі шнуры ол мына электр тұтатқышқа жалғанады, екіншісі массаға жалғанады. Темірдің бір бетін бекітіп алып, электротұтатқышты орнатып, электр доғасын орындаймыз. Электр дәнекерлеу ісін орындамас бұрын өзіміздің дәнекерлеу алаңын жасақтап аламыз. Жасақтаудың мысалы цехтағы жасақтау бар, мысалы тыстағы жасақтау бар. Осы цехтағы жасақтауымыз өзімізге ыңғайлы дәнекерлеу несі, столы. Өзімді көріп тұрғанда өзі 3 посты бар, дәнекерлеу посты. Және дәнекерлеу ішіне қолданатын темірді кескен кезде өлшеуіш құралдар қолданатын, маркерлер, болгарка, жаңағы тех қауіпсіздікті түсіндіргенде прозрачный маска, электродтар, электрод салғыштар бар, щетка, темірдің бетін тазалауға темір щетка, және болғар, несін шлакты соққан кезде болғар қолданамыз. Кейбір кездерде металл бір-біріне қосқан кезде струбцияны пайдаланамыз. Бұл біздің магнитный струбцияны. Дәнекерлеуді орындамас бұрын алдымен біздер металлды дайындаймыз. Өзіміздің өлшемімізге байланысты кесіп, өлшемімізбен өлшеп, болгаркамен кесіп, беттерін тазалап дайындаймыз. Қалың металларды несін паскысын алып, паскысын шығарамыз. Себебі арасында балықтың құралар болу үшін паскысын шығарып, екеуін орнатамыз. Орнатып, дәнекерлейміз. Ұйымдастыруда келіне жалға дәнекерлеуін. Жаңағы өзінің массы. Бұл жерде дәнекерлеу аппаратының минус плюс деп айтқан, бір массаға жалғанады, екіншісі электр тұтатқышқа жалғанады. Бұл жерде прямая поляность
обратный полярность дейтін бар, ол токтың айналуына байланысты. Мысалы, қалың металлмен жұмыс жасаған кезде біздер прямой полярностьпен жұмыс жасаймыз, себебі мына нені массаны мына плюсті жалғаймыз, нені электрон тұтатқышты минуске жалғаймыз. Обратный полярность ол керісінше жалғаймыз. Орнынан ауыстырамыз. Бұл жерде сабақтың тақырыбы автокөлік құрылысы және қосымша бөлшектермен танысу. Үйренуші мектеп оқушыларының қызығушылығын тудыру, оқу материалдарын тиімді меңгеру және жүзеге асыру жолдарын кәсіби іс-әрекет арқылы айқындау. Қойылған талаптарға сай оқушылар техникалық және кәсіби білімін арттырады. Кәсіби білім беру аясында оқушылардың тәжірибе жүзінде кәсіби шеберлігін дамытып, құзыреттіліктің талаптарына сай орындатуға, мектеп оқушыларына мамандыққа деген қызығушылығын арттырып, мамандық иесі болуға бағыт бағдар беру. Біз мына жерде өзіміздің студенттеріміз, 3-4 курс студенттер автомеханик мамандығын алып шығады, жұмысшы мамандық, автослесарь мамандығын алып шығады. Болашақта junior skills конкурсына даярлауда біз мектептің оқушыларымен тығыз қарым-қатынас орнатып, балдарды осы мамандыққа деген қызығушылығын арттырып, балдар қызығып, жүгіріп келіп, біз боспыз, шеберханаға келіп, қарайықшы деп қызығушылығын тудырып жатыр. Енді қазір қатысушыларымызды 2 топқа бөлінуді жөн көріп, сол топпен таныстырып, балдарымызды ортаға шақырайық. Оқушылар көмекшілері қастарына шақырайық, автомеханик тобы келе қойды, біз жаққа тұра қойды. Сразу оны ағайларға алып қасында болашақ автомеханик автослесарь тобы келе қойды, сол жерде тұра қойды. Автослесарьге мектеп оқушысы өздері қызығушылығын білдіріп, біз көмектесейікші, қасында болайықшы деп бізбен бірге дайындалып осы уақытқа дейін атсалысып жүрген балдар, автослесарьге 2 мектеп оқушысы. Орындарына тұра қойды. Енді көп уақыт созбай қояйық. Мына жерде өндірістік оқыту шебері әрі тәжірибе жөніндегі Ағай пән оқытушысы Ағайға сөз берейік. Қатысушы қонақтар, бүгінгі демонстрация сабағымызға қош келдіңдер. Енді бүгінгі сабағымыздың жүргізуші сабағымыз осы өзіміздің студенттермен бірлесіп отырып оқушы балдарды үйрету сабағымыз өтеді қазір. Соны бастаймыз қазір. Бірінші тапсырмамыз біздің электр жабдығы бойынша генератор құрылысын бөлшектеу, сосын екіншісі стартер щеткаларын ауыстыру жұмыстары. Ішінде ақаулығы болса, бізге ескеріп, өзіне уақыт берілуі. Біздің модулін алдық, орыс кесіп құзыреттілігінің. Барлық 20 бөлігі алды, Nissan Patrol автокөлігінің вегетл құрылымдар құрап, бөлшектеп, жинау, қайтып құрауға. Оны берілген уақыт бар. Қазір балаларды өзінің орындарымен орналастырып, инструменттермен, арнайы құрал-жабдықтармен таныстырып, қазір біз несін береміз? Орындарға қазір сіздер орналасың. Бірінші өзіміздің студент ұзат. Техника ішінен осы автоэлектрик болып себеп. Ал дендегі бастайыққа бар. 11.30. 11.30'da var. Hastane yapıyor. Starter'ga 3 tur, generatorga 4 tur. Негізі айтасың. Головканы ашып, клапандарын қарайсыңдар, бар ма, жоқ па? Егер бәрі сіз болса, бәрі нормально болса, онда қайтадан септен жүзгені болып қайта болады. Анау, алтыншыға
Ниссан патруль бензинный мотор. Оған берекет. Сен көмекшіңмен тағамдарды. Көмекшің қасына кіртақы. Егерсің көмекші ақылбек. Кімде? Ислам. Бұларға сенің үшін үй уақыт береміз. Асып жауырма. Жалоп береміз. Давай, кірсін ал. Шамдың. Болғанда бұл. Бүгін бізде осы колледжіміздің 3 студенті және де Өмірбаев Горький мектебінің 9-шы сыныбының 4 оқушысын алдық, артық балаларды. Ал негізгі мақсатымыз бұл қазіргі чемпионат, бізде WorldSkills деген болып жатқан. Сол чемпионаттың стандарттарын біз балаларымыздың қазір студенттердің шеберліктерін көрсетіп отырып, құрылыс жұмыстары қалай жүргізіледі, соған деген өздерінің қызығушылықтарын ояту мақсатында біз бүгін демонстрациялық сабақ өткізгелі отырмыз. Бізде бүгін бірінші мына жерде қазір WorldSkills чемпионатында ертең облыста өткізілетін модульдер бізде алдын ала берілген болатын. Соның бір модулін қазір бізде студенттер оқушыларға көрсетеді және де қосымша ретінде бізде енді шеберханамыз жалғыз WorldSkillspен ғана дайындалмаймыз. Кәсіпкерлермен де жұмыс жасаймыз тәжірибе жүзінде және де бізде ағаш станоктар бар. Содан балалар мына жерде дайындаған өнімдері бар. Өткен жылғы дайындаған күнделікті өздерінің құрал саймандарын дайындауға, ұстауға мынадай ыңғайлы етіп сумочка ретінде құрал жабдықтарын салуға арналған. Осыны мына жерде кесіп дайындап қойды, оны да сөйтіп сабақ барысында істейді тәжірибе жүзінде. Ал дәл қазір бізде Жантас деген студентіміз қасына бір оқушыны алып, мына жерде ағаш станогымен күнде параллельно, ал мына жақта жаңа біздің WorldSkills'тың бір модулін алдық. Қазіргі ерліктер жылы деген мынадай алақанның суретін Рахия апай енді білесіздер ғой, биыл ендірген болатынбыз. Соны біз бастап мына жерде бастап сызып, жартылай кесіп қойғанбыз. Енді оқушылар бұны қалай өтуін білу үшін мына жерге Елама мен Әділетті шақырам. Елама мен Әділет біздің WorldSkills'ке осы тақтатаспен қаттау құзыреттілігі бойынша әзірлеп жатқан тағы бір студентіміз бар. Енді барлығын бірге алмады. 2 студентті пока осы оқушыларға түсіндіру үшін алып тұрмыз. Жантас, сен үшеуің бері қарай келе қойыңдар. Так, қазір сендерге Елама Әділет мына жерде сізді көрсетеді.